Есіл ауданында 21 отбасы жақын арада қоныс тойларын тойламақ. Көктемгі су тасқынан зардап шеккендерге облыс әкімі Марат Ахметжанов салтанатты түрде жекеменшік сектордан 3 бөлмелі үйдің кілттерін табыстады. Жылдар бойы апатты деп танылған баспаналарда тұрып келген отбасылар 3 айда 50 болды. Айта кетек, бұл баспаналарды Нұр Астана құрылыс серіктестігі жеке қаражатына салып берді. Благодарим акима области, который также поддержал и не оставил без внимания. Уделил не только время и контроль здесь, и построили нам такие шикарные дома, можно сказать. Благополучия им, успехов в работе. Көктемгі су тасқынан зардап шеккендердің бірі Қысаубаевтар отбасы. Жарты ғасыр бұрын салынған үйінің ішіне шамамен 60 сантиметрге дейін су көтерілген. Салдарынан үйде ондағы мүлікте жарамсыз болып қалған. Бүгінгі таңда жаңа баспананың иесі болғаныма қуаныштымын, дейді көпбалалы әке. Жаңа үйлерді көріп қуанып отырмыз. Көктемде болған су тасқыны кезінде бізге қамқорлық қолдау көрсеткен еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа алғысымыз шексіз. Үйіміз жақсы, сайлы, әдемі. Бұрын су басып кететін жерде тұратынбыз енді. Биыл мынау биіктеу жерге үй салынған екен, қуанып отырмыз соған. Нұр Астана құрылыс серіктестігі баспананың құрылысын 100 күнде аяқтаған. Бұл мақсатқа кәсіпорын жеке қаражатынан 520 миллион теңге бөлген. Дәл осындай кәсіпкерлер бізге жаңа шыр болса, әрбір қазақстандықтар жаңа кен баспананың иесі атанады, дейді жергілікті тұрғындар. Я хочу выразить искреннюю благодарность народу нашей страны, руководителям, руководству нашей страны и всем, кто помогал нам и поддерживал в это трудное время. Спасибо большое, как говорится, главе государства за то, что не оставил нас в беде. И, в принципе, очень довольны. Сондай-ақ топан судан зардап шеккен 16 отбасына елді мекеннің кез келген шағын ауданынан қалаған пәтерін алу мүмкіндігі беріліп баспаналы болды. Ал апатты деп танылған 40-қа жуық ескі үй сүрілмек. Баспана иелерімен кездескен аймақ басшысы Марат Ахметжанов оларды жаңа қоныстарымен құттықтады. Біз осындай сың сағатта бәріміз бірігіп осы жерде болдық, бәріміз осы су тасқында жаппай бір адамдай бір ел болып бәріміз ауыз біршілік көрсетіп, тасқынға тосқауыл қойып, бүгін міне жақсы нәтижелерге қол жеткізіп атырмыз. Президенттің үндеуіне құлақ салып, осы жақсы бір көші бастамасы дұрыс Есіл ауданын. Біз енді жаппай, өздеріңіз білесіздер, биыл бағдарлама өзгеріп атыр. Енді осындай жаңа үйлерді салып, оны мұқтаж адамдарға табыстау программасы, бағдарламасы басталып атыр. Осы жерге тағы да қосымша үйлер салынады. Бұл жоспарымызда бар, қаражат бөлінді. Жалпы аймақта зардап шеккен 200-ге жуық отбасының жарамсыз деп танылған мүліктеріне арнайы өтемақы төленді. Шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Thank you.